Тым қатты сүйдім. Мен интернатта өскен балалардың бірі едім. Интернатта әр сенбі күні дискотека болатын. 1 желтоқсан сол дискотека болатын сенбілердің бірі еді. Досым Мақсат екеуміз Айым есімді бір қызды бір уақытта биге шақырып қалдық. Айым менімен билеуді шешті. Екеуміз аяқ қолымыз талғанша ұзақ уақыт биледік. Дискотекадан кейін оған деген махаббат сезімім болмаса да сөз айттым. Ол сөзін сол мезетте берді. Сол күннен бастап екеуміз жүре бастадық. Күннен күнге оған қаттырақ ғашық бола бастадым. Уақыт өте келе Айымды көрмесем тұра алмайтындай халге жеттім. Маған барлығы тамаша болып көрінетін. Бірақ ол үшін олай болмаған екен. Мен оны сүйетінім соншалық өзімнің достарымнан, тіпті өзінің сыныптастарым мен туыстарынан да қызғанатынмын. Өзімнен басқа жігіттермен билеуге, жалғыз тұрып сөйлесуге және бірге жүруге тыйым салатынмын. Мен ол кезде мұның барлығы оған қандай ауыр тиетінін түсінбеппін. Арада 5-6 ай өткен соң ол маған дос қызынан хат жазып жіберіпті. Ол хатта: «Айдос, бәрін бітіріп дос болып қалайық, немесе мүлде араласпай-ақ қояйық. Өтініш, менен неге екенін сұрамашы» деп жазылған болатын. Кейін мен одан мән-жайды сұрадым. Ол маған барлығын, ренжіткендерімді, болмайтын заттарға бола ұрысқандарымды айтты. Мен кешірім сұрадым. Бірақ кешір деген сөзбен ештеңе жайына келіп қалмайды ғой. Ақыры айырылысып кеттік. Міне, одан бері 3-4 жыл уақыт өтті. Айымнан кейін бірде-бір қызбен жүрген емеспін. Әлі де оны сүйемін. Және де онымен бірге болу үшін қолымнан келгеннің барлығын жасаймын деп өз-өзіме ант бердім.